Оқушылар, сәлеметсіздер ме? Құрметті оқушылар, балалар, біліп жүремге жазыласыздар ма? Лайк басасыздар ма? Осы видеоға лайк басуды ұмытпаңыздаршы, өтініш сіздерден. Тыныс алу деген біз ауа жатамыз ол күнделікті. Сол тыныс алу деп аталады. Енді толығырақ танысайық. Тыныс алудың маңызы. Тыныс алу дегеніміз ағза және сыртқы орта аралығындағы газ алмасу үрдісі. Тыныс алу жүйесінің қызметі ағзаны оттегімен қамтамасыз етіп, түзілген көмірқышқыл газын шығарып отырады. Міне біздің ішкі құрылысымыз. Мұрын қуысы, ауыз қуысы, жұтқыншақ, көмей, тамағымыз, кеңірдек бронхылар, қабырға, қабырға маңында өкпеғап, өкпеғап қуысы, көкет. Тыныс алу дегеніміз ағзаның қоршаған ортадан оттегін сіңіріп, өзінен көмірқышқыл газды бөлінуін қамтамасыз ететін процестер жиынтығы, яғни оттегін сіңіреміз, көмірқышқыл газын шығарамыз. Оттегін сіңіреміз, көмірқышқыл газын шығарамыз. Адам міне мен. Оттегін сіңірдім қазір міне. Көмірқышқыл газын сыртқа шығардым. Адам мен жоғарғы дамыған омыртқалардың тыныс алу процесі бірнеше кезеңде атқарылады. Сыртқы тыныс, өкпедегі газ алмасу, газдардың қанмен тасымалдануы, ішкі тыныс, торшалар митохондрияларындағы биологиялық тотығу. Я, достар, скриншоттап. Немесе фотоға түсіріп алыңыздар. Я, скриншоттаған ыңғайлы. Тыныс алудың маңызы газ алмасу, органикалық заттарды тотықтыру, ыдырату, энергия бөліп, су түзілу. Тыныс алудың мүшелері, скриншоттап алыңыздар. Біздің кеңірдегіміз. Тыныс алу. Тағы да скриншоттап алыңыз. Тыныс алу жүйесі. Адамның тыныс алу жүйесіне мыналар кіреді. Ауа жолдары, өкпе, тыныс бұлшық еттері, тыныс жүйкелері, тыныс орталықтары. Өкпенің морфо-функциялық бірлігі ат-синус болып табылады. Қайтадан скриншот түсіріп алыңыз. Тыныс алу дегеніміз организм мен сыртқы орта арасында оттек түсіп, көмірқышқыл газының шығарылуы мен байланысты жүретін газ алмасу процесі. Тыныс алу организм мен сыртқы орта арасына оттек түсіп, көмірқышқыл газының шығарылуы мен байланысты жүретін газ алмасу процесін айтады. Тыныс алудың екі түрі бар. Айтпақшы, осында скриншот жасап алып, жаттап алыңыздар, біздің ішкі құрылысымыз. Тыныс алуға байланысты. Осылар жауап, осылармен жүреді. Сыртқы тыныс алу терминімен өкпеде болатын оттегімен көміртегінің қос тотығының алмасы үрдісі белгіленеді. Ішкі тыныс алу деп организмнің тіндерінде болатын құбылысты атайды. Бұл үрдісі өкпеден жеткізілген оттегі жасушалар қызметін қолдау үшін көміртегінің қос тотығымен алмасады. Жасуша глюкоза сияқты қоректік заттарды ажырату барысында және көміртегінің қос тотығы пайда болады. Көміртегінің қос тотығы, яғни көмірқышқыл газы қан мен өкпеге жетеді, ал одан тыныс алу үрдісіне сыртқа шығарылады. Тыныс алу мүшелерінің аурулары туберкулез, баспа, өкпе қабынуы, тымау, тыныс демікпесі, ауа тамырының бронхының қабынуы. Қазіргі заманда коронавирус омикронда жатады, яғни екі ауру. Тыныс мүшелерінің аурулары. Ішкі және сыртқы тыныс алу. Сыртқы тыныс алу дегеніміз адам ағзасы мен сыртқы орта арасындағы және оттегінің альвеолаға жетіп капиллярмен газ алмасуы. Тыныс алу жүйесінің балалардағы анатома физиологиялық ерекшеліктері. Тыныс алу жүйесі system respiratum организм мен сыртқы орта арасындағы оттек түсіп
Көмір қышқыл газының шығарылуымен байланысты жүретін газ алмасу процесі тыныс алу деп аталады. Скриншоттап алыңыздар, асықпай қараңыздар. Тыныс алу жүйесіне жалпы сипаттама. Тыныс алу жүйесі бірінші ауа өткізу жолдарынан, респираторлы бөлімнен тұрады, мұрын қуысы, жұтқыншықтың мұрын бөлігі, көмей, кеңірдек, өкпеден тыс бронхолар, өкпе. Тыныс алу жүйесі ағза мен сыртқы ортаның газ алмасу процесі қамтамасыз ететін тыныс алу жолдарының жиынтығы. Демалғанда ағза мен сыртқы орта газдармен алмасады. Ішке оттегі кіріп, сыртқа көмірқышқыл газы айдалып тұрады. Бұл процесс кеуде қуысында орналасқан өкпенің альвеоларында, латынша ойма, қуыс, науа өкпенің альвеоларында жүреді. Демалу және дем шығару қан айналым жүйесі арқылы ағзаның барлық мүшелеріне әсер етеді. Тыныс алу мүшелері мұрын, көмей, кеңірдек, өкпе.